Елімізде тағы да екінші дәрежелі екі банк біргетін болды. Осы мақсатта қазір банк РБК мен Қазақ банкінің акционерлері келіссөздер жүргізіп жатқандығын хабарлады. РБК банкінің баспасөз қызметінің мәліметінше жақында екі банкты біріктіру туралы меморандумға қол қою жоспарланып отыр. Сондай-ақ құжаттық негіздегі ережелері ұлттық банктің мақұлдауымен жасалғандығы айтылуда. Біріккен қаржы институты РБК банкінің брендісімен жұмыс істемек, ал бас акционері Владимир Ким болады. Айта кетейік, банк РБК Қазақстан ірі банктерінің ондығына, ал Қазақ банкі тізімнің алғашқы 20-лығына еніп отыр. Банк капиталының шоғырлануы арқылы банк секторындағы ойыншылардың ірленуі, бұл мықты банк секторын құру мақсатына жетудің дұрыс жолы. Міне сондықтан РБК банкі мен Қазақ банкіне ұлттық банк толық қолдау көрсетіп отыр.